Аймақтағы білім ошақтарында цифрлық сауаттылық күні өткізілуде. Шара барысында оқушыларға электрондық үкімет порталымен жұмыс жасау және қажетті анықтамаларды электронды форматта алудың жолдары түсіндіріліп жатыр. Жалпы облыс бойынша қазіргі таңда 388 мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Соның ішінде ең жиі сұралатын қызмет электрондық цифрлық қолтаңба кілтін алу. Сондай-ақ сотталмағандығы туралы психоневрологиялық, наркологиялық және туберкулезге қарсы диспансерден алынатын анықтамаларды үйден шықпай-ақ мобильдік қосымшадан алу қызметтері сұранысқа ие. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы облыстық филиалының мамандары осындай қызметтерді электронды форматта алудың жолдарын үйретті. Айта кету керек, білім алушылардың цифрлық сауаттылығын арттыруға бағытталған шара барлық мектептерде жүргізіледі. Бүгін департамент және азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының облыстық филиалы сол өңірдегі мектептерде цифрлық сауаттылық күні шарасын бастап жатыр. Бұл шараның мақсаты осы мектеп бітірушілеріне жалпы электрондық үкімет веб-порталымен жұмыс жасау, ол жерде қандай қызметтерді алу жөнінде, сонымен қатар цифрлық мобильді қосымшалармен қалай жұмыс жасап, ол жерде қызметтерді қалай пайдалану жөнінде жалпы бағыт-бағдар беру, сонымен қатар осы цифрлық сауаттылықтарын олардың арттыру болып табылады. Алдағы уақытта бұлдай жұмыстар мектептердегі информатика пәнінің мұғалімдеріне де өткізілетін болады. Цифрлық құжаттарды қалай алу керек екенін түсіндіріп жатыр. Бізге ЕГОВтан кіріп, ЭЦП ашу керек екенін түсіндіріп жатыр. ЭЦП өзінің құжатыңды любой моментте алады екенсің. Бітіретін кезде 3 құжат керек болады екен.